Бүгін мына университет қабырғасында абай залын ашылуыда біз бұрыннан осыны жоспарлап қойғанбыз. Бүгін енді күнде күн ашып отырмыз. Мына университет қабырғасында жастар тек қана білім алып маман болу емес, және абай айтқандай ұлтының, халқының азаматы болып, ұлтының, адамзаттың ұлы болу керек. Сондықтан университет қабырғасында олар осындай жақсы қасиеттерге тәрбиеленіп шығуы қажет. Сол себепті ойлаймын, осындай залда дәріс алып, күнделікті осы залда сабағына дайындалып, осы жерде кездесулер болатын болса, абайдың рухы оларға өте жақын болады. Сонымен қатар біздің ең үлкен мақсатымыз мына заманда біздің әр ұлтымыздың өкілі кемел болса екен, толық адам болса екен, әлемдік деңгейде ұялмайтындай, мен осы қазақтың ұлымын, мен осы қазақтың қызымын дейтін деңгейде болсын деген ой мен ниетпен біз осы залды ашып отырмыз. Оған дейін мына әл-фараби залы ашылған болатын. Сол себепті мына ұлы тұлғалардың негізінде кезінде елбасы айтқандай біз болашақты қалыптастыруымыз керек. Абай мерейтойына қарсы абайдың еңбектерін барлығын жүйеге келтіріп қайттан шығарып жатырмыз. Ол қазір толық қамтылған. Осы залдың өзінде де осы кітаптар қазір осы сөрелерде тұр. Сонымен қатар бұл залда мына аудио бағытындағы абай жолынан бастап оның әндері, оның сөздері, қара сөздері түгелі аудиоға түсірілген, және де абай туралы фильмдер, видеофильмдерін түгелі осы жерден табуға болады. Енді айналып келген кезде шынында да абайдың тек қана поэзиясы емес, абайдың философиясы қазір біздің ұлттың қалыптасуына үлкен әсер етеді, және де бағдар беретініне біз сенімдіміз. Сондықтан осы бағыттағы жұмыс әрі қарай жалғаса береді. Бүгін қазақ даласында, қазақ елінде үлкен мейрам, талай жылдардан бері арман болып жүрген үлкен идея бүгін іске асып, Қазақстан Республикасының президентінің жарлығымен 10 тамыз Абай күні аталып жатыр. Абай күні қазақ халқының әдебиетінің күні, қазақ халқының өнерінің күні, қазақтың ой санасының күні, қазақтың поэзиясының күні. Біз бүгін таң атқаннан бастап Алматыдағы Абай бабамыздың ескерткіші жанында қаланың әкеміз бар, қазақтың үлкен ұлы қазақтар деп айтайын, Олжас Сүлейменов бастаған үлкен ағаларымыз, сол кісілер болып, сол арада үлкен гүл шоғын қойдық. Абайға деген ілтипат, абайға деген үлкен құрмет, ол бізбен бірге туған, ол біздің жадымызда. Біз оны еш уақытта ұмытпаймыз, өйткені абайдың терең ойлары мынау біздің ұлы дешті қыпшақтың даласында рух боп қабылданған. Бұны абайдың күні, абайдың рухының күні деп есептеуге болады. Әл-фараби университетінде, ұлттық университеттің мынау тамаша, бұнда бұл университетте тамаша мықты кітапхана бар. Сол кітапхананың тамаша аппақ залы бұл абай залы болып бүгін ашылып жатыр. Абай залын өздеріңізде көріп тұрсыздар, қаншама салтанатпен, қандай жақсы суреткерлер, суретшілердің жұмысымен ашылған. Бұл арада бүкіл абайға байланысты бүкіл барлық дүниенің барлығын студенттер, мұғалімдер, мысалы біздер келсек те сырттан, барлығын осы арада камера арқылы, үлкен тақталар арқылы бәрін көруге болады, бәрін оқуға болады.